Ақмола облыстық орыс драма театры өзінің қызықты қойылымдарымен және кәсіби сахна шеберлерімен танымал. Наурыздың 26-сы мен 27-сі аралығында грузин режиссері Иракли Гогия қойған «Ханума» қойылымының премьерасы өтті. «Ханума» 1882 жылы Авсентий Сагарелидің классикалық грузин пьесасына негізделген музыкалық жанрдағы комедиясы. Ол мың бұралған беге, көркем әзілге, әуезді әнге толы ерекше мюзикл. «Ханума» инелердің еркеліктері атты премьерасы бір мезетте танымал болып көрермендердің көзайымына айналды. «Мы пришли с моей сестрой». «Ханума» қойылымына әпкем екеуміз келдік. Жергілікті театр елімізге, одан тысқары жерлерге де есім әйгілі. Жақсы әсермен қайтамыз деген үміттеміз. Я приехала на этот спектакль. Бұл қойылымнан керемет бір ғажайып күтіп келген едім. Өткені театрды өте жақсы көремін. Бүгінгі қойылымда бала күнімнен бері есімде десем қателеспеймін. Ол кезде әрине теледидар арқылы көретін едік. Енді сахнадан әртістердің орындауында көремін. Сол үшін астыға жеттім. Грузиндердің сырға толы әуезді әуені бірден өзіне баурап алатын сыйғыр күші бар. Қойылымның алғашқы минутынан-ақ режиссер көрерменіне керемет атмосфера сыйлауға тырысқанын байқауға болады. Сахнада әр көріністі қалт жібермеген көрермен актермен бірге эмоцияға беріліп кеткендей. Бір ай бойы тынбастан еңбек еттік. Мықты актерлермен жұмыс істеудің өзінен ләззат алдым десем болады. Театр ілгешектен басталады дейді ғой. Сол айтқанда ғимаратының ішкі атмосферасының өзі сені алға жетелейтін сияқты. Жұмысымыздың нәтижесіне ризамын. Көрермен көпке дейін қошеметтеп өнер шеберлерін сахнадан жібергісі келмеді. Тіпті спектакль аяқталған соңда әлеуметтік желіде жылы лебізге толы комментарийлер толастаған жоқ. Режиссерге мың алғыс, керемет қойылым болғанын жарыса жазған көрерменнің ыстық ықыласын біз де сезініп қайттық. Ризагүл Шаменова, Вероника Цветкова, Алишер Шакубаев, Көкше, Ақпарат.